Аса құрметті Садыр Нұрқожаұлы, ең алдымен бізді Қырғыз жерінде қонақжайлықпен қарсы алғаныңыз үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Мен сіздің Бішкекке шақыруыңызды қуана қабыл алдым. Қазақ-қырғыз ынтымақтастығын жаңа деңгейге көтеру жөніндегі бастамаңызды толық қолдаймын. Бүгінгі сапар екі елдің арасындағы дипломатиялық қатынастың 30 жылдығы аясында өтіп жатыр. Бұның символдық мәні зор. Тәуелсіздік кезеңінде қазақ-қырғыз ынтымақтастығы барлық салада қарқынды дамып келе жатыр. Осы байланысымыз стратегиялық серіктестік және одақтастық рухында нығая түсуде. Бұған қос халыққа ортақ құндылықтардың арқасында қол жеткіздік. Біздің түпкі тарихымыз бір, тіліміз бен салт-дәстүріміз ұқсас. Ғасырлар бойы тату көрші болып, Алатаудың қос қанатында өмір сүріп келеміз. Мұның бәрі қазақ пен қырғыздың достығына мызғымас арқау болары сөзсіз. Қырғызда ынтымақ елдікке жеткізеді, елдік ерлікке жеткізеді деген нақыл сөз бар. Ал қазақ, екі ер біріксе, бір асудан асады, екі ел біріксе, мың асудан асады дейді. Біз бабаларымыздың осы өсиетін берік ұстанамыз. Өзара ықпалдастықты одан әрі дамыта береміз. Бұл міндет екі елдің де мүддесіне сай келеді.